Құрметті ұстаздар, 8 Г сыныбының сіздерге арналған тілектерін қабыл алыңыздар. Сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің дана көңілдеріңіз әр оқушының жан дүниесін нұрландырып, жүрегіне шапағат нұрын төгуде. Мерейлі мерекеде дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, істеріңізге сәттілік тілейміз. Ұстаздарым биік тұлға байсалды, құшағын жайып өз мерекен қарсы алды. Қуанышты жарқын тілек білдіріп, құттықтаймыз, ұстаздарым, баршаңды. Құрметті ұстаздар, сіздерді келе жатқан ұстаздар мейрамымен құттықтаймын. Жұмыстарыңыз алға бассын. Сіздерге тек сәттілік, алғысымды білдіремін. Сәлем бердік, ұстаздар, баршаңызға. Сіздермен тола берсін ортамызда. Бүгінгі ел басқарған азаматтар білім алған сіздердің арқаңызда. Құрметті мұғалімдер, сіздерді келе жатқан төл мерекесімен құттықтаймын. Жұмыстарыңыз алға баса берсін және де сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі күн құшақтарың гүлге толсын, дендеріңнің саулығы мықты болсын. Білім менен суғарған шәкірттерің, төл мерекең, ұстаздар, құтты болсын. Құрметті ұстаздар, сіздерді келе жатқан мерекелеріңізбен құттықтаймын. Шығармашылық табыс, шәкірттеріңіздің құрметі мен махаббатына бөленіңіздер. Мерейлеріңіз үстем болсын. Ұлы өмірге жетелеп, ашқан білім есігін, құрметтейік мәпелеп ұстаздардың есімін. Келешекке алтын бақ қосар таудай үлесін, жасай берсін жарқылдап ұстаз атты ұлы есім.